Ләйлә көп балалы ана, оның 5 баласы бар. Отбасымен жаңа бір ауылға көшіп келген болатын. Себебі жолдасы достарымен жиі бас қосып, көп мөлшерде есін білместей арақ ішіп қоятын әдеті бар еді. Сол себепті де олар осы жаңа ауылға келген. Оның үлкен 2 қызы мектеп оқушысы, сабаққа алғыр, үй шаруасына пысық еді. Қалған 2 ұлы мен қызы кішкентай балалар. Балаларының тәрбиесіне қатты қарайды. Сол маңда адамдардың бәрі сырттай қорқып жүретін Галя есімді орыс әжей тұратын. Галя әжеймен көрші болған Ләйлә ол кісіден өз көмегін аямады. Себебі оған жанашырлықпен қарады. Әжейдің 2 ұлы бір қызы бар. Үлкен ұлы мен қызы қалада тұрады. Өз отбасылары бар. Екеуі де Галямен араласпайды. Екінші ұлы Андрей әжейдің қолында тұрады. Андрей арақ десе тоқтай алмайтын жан. Андрей анасына мүлдем қолғабыс етпейді. Оның өзіндік себебі бар шығар. Оны көрген Ләйлә әжейге жаны ашып, қолғабыс етіп, үнемі көмектесіп жүретін болды. Әжей де өз алғысын айтудан шаршаған емес. Ләйлә жаңа ауылда көршілерімен таныса бастады. Басқа көршілері оның Галямен араласып жүргеніне үрейлене қорқа қарайтын. Бірақ Ләйләға еш нәрсе айтпады. Біраз уақыттан кейін Ләйлә ауыл адамдарымен таныса бастады. Өзіне жаңа орта тапты. Бір күні құрбысы Розаның туған күні болды. Осы туған күнде Алтынай Ләйләға көрші әжейден аулақ жүруді ескертті. Ләйлә, анау Галядан алыс жүр. Саған бір зияны тиіп кетпесін, жарай ма? Неге, не деп тұрсын, қандай зиян? Кәрі адам жалғыз қалған оңай емес қой, ұлы да бір көмектеспейді. Жоқ, сен мені түсінбедің. Менің айтайын дегенім, жарайды, өзің білесің, бірақ сонда да онымен араласқанда абай болшы. Жарайды, жақсы. Ұлы Андрей жақсы адам, арақ ішіп есін білмейтіні болмаса. Я, жақсы. Осылай Алтынай сөзін қысқа қайырды. Ертесіне Ләйләні Галя әже үйіне шақырады. Екеуі біраз әңгімелесіп шай ішті. Осы кезде Ләйлә терезеден теңселіп кетіп бара жатқан күйеуін көрді. Оны әжей де көрді. Ләйлә, қызым, сендер әлі жассыңдар, өзің көп балалы анасың. Жолдасыңның бүйтіп жүргені жарамас. Сен үнемі маған көмектесіп жүресің. Саған алғысым ретінде Арманның арағын қоюына көмектесейін. Қалай көмектесесіз? Ол осымен білмеймін. Ләйлә осылай деп іштей тынып қалды. Алаңдама, менде оның арағын бірден тіпті араққа мүлдем жоламайтындай қылатын дұға бар. Ол қандай дұға, ондай да дұға бола ма? Я, болады. Тек сен менің айтқанымды бұлжытпай жасасаң болғаны. Егер расымен көмектессе, жақсы, жарайды. Қызым, алаңдама, 100% көмектеседі. Енді мені мұқият тыңда. Мына 3 литр банкадағы суды Арманның тамағына бір қасықтан күнделікті қосып бер. Кешкісін аяқ киіміне кішкене ғана бір тамшы су тамызасың. Сосын мына шаммен мына қағаздағы дұғаны 3 қайтара оқы. Күнделікті осылай жасасаң, өзің нәтижесін 1-1,5 айда көресің. Бірақ жолдасыңнан басқа адам ішіп жүрмесін деп ескертті әжей. Көп рахмет сізге әжей, оқасы жоқ. Сен менің қызымдай болып кеттің. Сендей көршім барына мен де дән ризамын. Осылайша Ләйлә өз таңданысын жасыра алмай қуанышы қойнына сыймай үйіне кетті. Үйіне келісімен шай қойды. Отбасымен бірге тамақтанады. Бірден күйеуінің шайына бір қасық суды қосып берді. Кешкісін әжей айтқандай аяқ киімге бір тамшы тамызбақшы болып жатқанда басына бір ой келді. Ұзақ ойланып тұрып, бұл әрекетім дұрыс па, әлде бұрыс па деп өзіне сұрақ қойды. Өз ойлары оның әрекетін ақымақтыққа балады. Басына келген бірінші ой, неге оның күйеуіне көмектеспекші? Ұлы Андрей алқаш, неге оны осылай емдеп алмайды? Басы қатты қатып кетті. Ойлана келе нақты шешім қабылдады. Ләйлә әжейдің үйінің жанына барды. Айнала қап-қараңғы, жүрегі дүрсілдеп барады. Жерге суды шашып жіберді де, шам мен дұғаны көміп кетіп бара жатып былай деді. Жақсылық тілесеңіз өзіңізге, жамандық тілесеңіз өзіңізге. Осы сөздерді айтты да үйіне тездетіп қайтып кетті. Арада бірнеше күн өтті. Таңертең әжей Ләйләға хабарласты. Пеші жанбай қалыпты. Ләйлә, Арман мүмкіндігің болса пештің мойнын тазалап берсінші, өтінемін. Отымды жаға алмай отырмын. Жақсы әже, қазір барамыз. Осылайша екеуі үйге келді. Арман пештің мойнын тазалады. Ләйлә әжейге көмектесіп үйін жинап берді. Әжейдің пеші жақсы жанды. Өз алғысын айтып екеуін шығарып салды. Кешкісін Арман гаражда достарымен бірге карта ойнап отырған болатын. Ләйлә балаларға шай беріп жатқан еді. Кенет көрші
көрші әжейдің үйінің жанып жатқанын көрді. Ләйла далаға атып шығып бар даусымен айқайлады. Барлық ауыл тұрғындары отты өшіруге тырысты. Өрт машинасы келді, өртті өшірді. Дегенмен өрт біраз уақыт болып, үйдің көптеген бөлігі жанды. Өрттен соң әжейді Ләйла өз үйіне апарды. Әжей жылап отыр. Ләйла жұбатуға тырысты. Сабыр сақтаңыз, бәрі қалай болды? Білмеймін қызым, бар білетінім пешті жағып ұйқыға кетейін деп жатқанмын. Андрей де осындай кезде қасында болмаған-ай. Енді не істеймін? Алаңдамаңыз, әзірге мына бөлмеде тұра беріңіз. Үйіңізді біртіндеп ретке келтіреміз. Рахмет қызым, көп рахмет. Ертесіне ауылға Андрей келді. Ол келісімен үйді көріп жөндеуге біраз уақыт кететінін, оған дейін әжейдің қызы Оляның үйіне тұруы керектігін айтты. Өзі достарымен тұрмақ. Әжей келіссе де келіспесе де басқа амалы жоқ. Әжей Ләйлаға алғысын айтқанымен іштей үйінің өртенгеніне екеуін кінәлайтын сияқты. Себебі пеш мойнын тазалаған Арман сарапшылар қалай үйдің жанып кеткенін анықтай алмады. Бәрі өз қалпында болған. Ертесіне әжей Андреймен бірге қалаға кетті. Кетіп бара жатып үйге қарап қоюларын Ләйлаға тапсырды. Бірнеше күннен кейін Ләйланың басы ауыра бастады. Ешқандай тамаққа деген тәбеті тартпайды. Түрі сарғайып, күннен күнге жағдайы нашарлай бастады. Көрші-қолаң бәрі мұны көріп қорықты. Себебі осы ауылдың тұрғыны Сәбиттің әйелі 2 айдай осылай жатып өмірден озған еді. Көңіл сұрап жағдайын білуге құрбылары, алыс-жақын барлық туыстары келді. Тамақ жемегеннен Ләйла азып кеткен. Олар Ләйлаға елден естіген барлық емді жасады. Бірақ ешқайсысы көмектеспеді. Уақыт өткен сайын жүруді қойды. Ауруы асқынып кетті. Бір күні Алтынай таныс әйелден бір ағайдың нөмірін алғанын айтты. Сол ағайға Ләйланы көрсетсе жазылып кетуіне мүмкіндік бар. Арман бірден келісті, бірақ Володя ағай тұратын ауыл ұзақ екен. Сондықтан Арман балаларға қарап үйде қалды. Алтынайдың бауыры Руслан машинасымен апаратын болып келісті. Руслан мұндай заттарға сенбейді, бірақ көмектеспеске тағы қиын. Үшеуі жолға шықты. Жолда өзін өліп кететіндей сезінсе де, Ләйла сыр білдірмеуге тырысты. Ағайдың үйіне келді. Ләйланы кіргізіп Алтынай көлікке барды. Осы кезде Володя ағай Ләйланың келетінін білгенін айтты. Маған сенің үйіңе бару керек, жүр кеттік. Ләйла таңданып тұр. Қалай ол жүрмек? Орнынан тұрды да аз-аздан жүре бастады. Өз-өзіне таңғалып тұр. Көлікке отырып ауылға жол тартты. Жолда Алтынайға тамақ жегісі келетінін, тәбеті ашылғанын айтты. Екеуі Русланды таңданысын жасыра алмады. Үйге өз аяғымен кірді. Володя залда отырды да Ләйлаға тіл қатты. Қазір түпкі жатын бөлмеге бар. Сонда оң жағынан дуаланған затты тауып аласың. Ләйла қорқып тұр. Десе де жаймеңдеп жүріп оң жаққа барса, өмірі алмаған үлкен айна тұр. Арман мен Русланға айнаны көтерді. Мұнда обойға шаншылып қалған ине тұр. Өз көздеріне сене алар емес. Инені алып ағайға келді. Жақсы, енді Ләйладан басқаларың далаға шығыңдар. Барлығы далаға шықты. Володя ағай Ләйлаға жейді сипаттап берді. Осындай адам. Оның үйі сенің ас бөлмеңнен көрініп тұрады. Ләйла инені не істеу керектігін сұрады. Володя Ләйлаға бәрін айтып түсіндірді. Заттың көзін құртқаннан кейін Ләйла жазылып кетті. Бәрі бейне бір қорқынышты түстей болды. Бірнеше айдан кейін Андрей заттар алуға келді. Арман оған көмектесті. Екеуі шкафты ашып қаншама қара дуаның кітаптарын көріп қорқып кетті. Андрей осыған дейін анасының осындай зұлымдықпен айналысқанын білмепті. Әйелі Ясмина қанша айтса да сенбегенін айтты. Екеуінің айырылысуына анасы себепкер болған, бірақ жай ғана емес, дуаланғанына көзі жетті. Енді не істемек? Ойлана келе барлық кітапты алды да өртеп жіберді. Содан кейін үйді сататынын айтты. Мұны естіп Ләйла мен Арман үйді алуды шешті. Ақшасын 1 жылда беретін болып келісті. Бар ойлары енді әжеймен кездеспеу. Сиқырға сенесіз бе? Өз ойыңызды жаза кетіңіз комментарийге.